Темірбек Жүргеновтың 120 жылдығына орай мемлекет және қоғам қайраткерінің атымен аталатын Қазақ ұлттық өнер академиясы Сыр өңірінде өнер көрсетті. Қылқалам шеберлері ең үздік картиналарына келіп көрмейін бастырды. Көз тірісінде темір нарком аталып, бар саналы өмірін қайнаған қоғамдық саяси майданның алдыңғы шебінде өткізген Темірбек Жүргеновтың туғанына биыл 120 жыл. Ұлттың рухани уызы саналатын әдебиет пен өнерге Жүргеновтың қосқан үлесі орасан. Ол 1898 жылы Жалағаш ауданындағы Жаңаталап ауылында дүниеге келіп, жастайынан зерек, сыншыл, білімге құмар болып өсті. Қазақ орыс мектептерінде білім алды, ұстаздық етті. Сол кездің өзінде саяси өмірге белсене араласып, 1918 жылы Торғайдағы кеңестер съезін шақырту бюросының мүшесі болды. Осыдан кейін білімін жетілдіріп, тіпті белді оқу орындарының директорлық қызметін атқарды. Ұлт жанашыры білім шырағын жағуға бар жігерін салып, мектептерінің ашылуына үлес қосты. Мәдениет пен өнер саласы мамандарын даярлауға көп көңіл бөліп, Қазақстанда алғашқы музыка театрын ұйымдастырды. Баспасөз беттерінде ұлт ел тағдырына қатысты көптеген сыни мақалалар жазды. Халықты қараңғылықтан құтқаруды көздеген қайраткер 1937 жылы жазықсыз атылды. Ең бір мықты қасиет ұлттық рух мықты болды. Бір мына Брюшеловскийдің бір кітабында үзінді бар. Сонда екі адам отырады, Брюшеловский және Орлов деген кісі отырады. Соны жүрген қазақша сөйлеп жүргізіп жатқан кезде ана Брюшеловский Орлов, біз қазақшаны түсінбейміз, неге сіз орысша айтпайсыз дегенде, сонда қабақты жауып жіберіп, сен қайда отырсың, қайда келдің деп тұрып соншалық сөйлеу міне ұлттық рухтың ұты. Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының ұжымы қайраткерінің ерен еңбегін ұлықтау мақсатында жер жерде ауқымды шара өткізуді мақсат етіпті. Шаралар легін қайраткердің туған жерінен бастады. Мына туындылар академия ұстаздары мен шәкірттерінің қолынан шыққан ең үздік картиналар. Темірбек Жүргенов 120 жылдығына арналған әртүрлі сюжеттік, графикалық, кескіндемелік, содан кейін мынау гобелендегі еңбектері, киіздегі сондай үлкен еңбектер алып келіп отырмыз. 40 шақты жұмыс, ол жаңағы санында емес, мағынасында үлкен шеберлік, жаңағы авторлық бағалығында сол жатыр. Сыр өңірінің тумасы Әбілқасым Сәрсенбай алаш қайраткерлерін зерттеп, туындыларын кейіпкеріне айналдырып жүр. Тіпті Парижде арнайы көрмесін өткізген, шараға Мұстафа Шоқайдың картинасына келіпті. Осы тақырыпта 200-ден астам сурет салдым. Ол енді баспасөз беттерінде, басқа жерде жарияланып жүр. Мына енді бүгін туған елге тағзым деген аттың өзі, тақырыптың өзі керемет қой. Адамның жүрегін қозғайды. Біз елді аңсап жүреміз қайда жүрсек те. Сол енді осы көрменің аясында осы қызылордалық жігіттер бар, басқа жақтың жігіттері бар, суретшілер бар. Бәріміз келіп осы көрмені ұйымдастырып жатырмыз. Арасында осы менің 3-4 жұмысым ілінді, осы жерде көрінеді. Сол енді келгеннен кейін, тағзым жасағаннан кейін, сол өзімнің Мұстафа Шоқай атты суретімді осы музейге қалдырып кетсем деп уәде беріп отырмын. Батыс, шығыс ілімдерін игердің, қарекеңнің арманы еді шарықтық. Сендің сонша сол қоғамға беріліп, қазағыңды жарылқайды деп оған бақырында құрбан етті өзіңді. Ұлтшылдығын оларға жау көрініп, 40 жыл өмір сүрдің небәрі, 40 дейтін жас екен ғой серілік, тәуелсіздік таңын көрдім мың тәубе, отырмын сол кеңестіктен жерініп. Бұл тағдыр деп аталатын композиция. Академияның шәкірттері Жүргеновтың ерлігін қара өлеңмен жеткізді. Намыс, рух, зар заман, ақиқатты көз алдымызға келді. Үйіп тыңдаған көрерменнің қошеметі ерекше болды. Қайран асыл бабалар айтып өткен, есімдерің өшпеген мәшіректен, мәңгілігін жалғастырып сақтауға, бүгін ұрпақ ар намысты күзеткен. Сәуле Бабанова суретшілікпен қатар тоқыма өнерін қатар меңгерген. Түрлі бейнелерді тоқу арқылы кескіндейді. Тіпті ұлттық нақышта киімдер тігеді. Оның қолынан шыққан дүниелерден сән үлгісі көрсетілді. Тамыры терең кеткен қол өнері. Сондықтан біз профессионалдық суретші болғанмен осы тоқыма өнерін, киіз өнерін көтердік. Мен көп жыл жаңағы киім дизайн өнерінде заведующий болдым да, сосын қазақ қыздарын тәрбиелеу үшін өзіміздің ұлттық технологияға тәрбиелеу үшін мен кезден киім жасай бастадым. Кеш барысында ұлттық аспаптар мен ән күй жырлар жырланды. Халықаралық байқауларда топ жарып жүрген бишілер мың бұрала биледі.
Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері Толқын Забирова, Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері Рамазан Стамғазиев басқарған көп деген осы талантты жастар келіп жатыр. Ұлттық өнердің айналасында шектеліп қоймайық деп, қазіргі жастардың жазуы әдемі музыкаларынан жастарға да біраз өнерлерді, қызықты өнерлерді дайындап алып келдік. Академияның өнерлі шәкірттері бірінен бірі асып түседі. Әуезбай ғалым экстрим шоуымен көпшіліктің таңдайын қақтырды. Темірбек Жүргенов қазақ даласына ұлттық өнер құлаш сермесі екен деп армандапты. Жиналған қауымға рухани азық сыйлаған осынау ізгі шара қайраткердің арман тілегі орындалғанын айғақтайды. Тажмұрат Әлжан, Талғат Сыдықов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.